Сәлем достар, бүгін біз сіздермен шақтардың үшіншісі, яғни past simple өткен шақты қарастыратын боламыз. Біз өткен шақты қашан қолданамыз? Яғни, өткенде біткен аяқталған іс-әрекет жайлы айтқымыз келсе, біз past simple-ді қолданамыз. Немесе, әрекет егер бірінен кейін бірі орындалып аяқталса, сол кезде біз past simple-ді қолданамыз. Мысалға, өткен жылы не істедік, кеше не істедік, екі ай бұрын не істедік, сол кезде айтқымыз келген кезде past simple-ді қолданамыз. Жасалу жолы зат есімге етістіктің екінші формасын жалғап құраймыз. Subject plus verb to, немесе verb ed деп айтсақ болады. Кейбірістерге еді жұрнағын жалдаймыз, яғни дұрыс етістіктерге. Ал дұрыс етістіктерді өкінішке орай сіздер жаттап алуларыңыз қажет болады. Мысалға айта кетейік. Мен кеше 8-де теледидар көрдім деген сөйлемді құрастырсақ. I watched TV yesterday. At 8 o'clock. Yeah? I watched TV at 8 o'clock yesterday. Мен кеше сағат 8-де теледидар көрдім. Сонда watched дегенде watch дұрыс естік болып тұр, оған еді жұрнағын жалғадық. Мысалға, басқа мысал келтіретін болсақ, Айша кімді көрді? Мақсатты 2 жыл бұрын көрген, мысалға, иә? Айша saw Мақсат 2 years ago. Айша saw Мақсат 2 years ago. Айша Мақсатты 2 жыл бұрын көрді. Яғни, saw деген see, бұрыс етістігінің өткен шағы болып тұр. Екінші формасын қолданамыз. Ал сұрағын қолданған кезде сұрағында не қолданамыз? Did көмекші етістігін қолданамыз. Мысалға, Айша Мақсатты 2 жыл бұрын көрді ма? Деп сұрағымыз келсе, did Айша see Мақсат 2 years ago? Я солай десек, yes she did, жоқ олай емес десек, no she didn't деп айтамыз. Жаңа бірінен кейін бірі болып өтіп кеткен әрекет туралы айтатын болсақ, мысалға таңертең мен не істедім? Тұрдым, завтрак іштім және сабақ өттім дейтін болсақ, I got up and had breakfast and taught English. I got up, had breakfast and taught English. Мен ояндым, завтрак іштім және де одан кейін не істедім? Ағылшын тілін үйреттім. Бүгінге осы. Goodbye.